14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Қиямет күні адамдардың амалдары таразыға тартылған кезде, жақсылығы мен жамандығы теңесіп қалған кезде тұрақтайтын мекен бар. Ол Ағраф деп аталады. Ол жер туралы Құрандағы реті бойынша 7-ші сүре Ағрафта толықтай баян етеді. Алдағы 10 минутта сіздерге сол оқиға жайлы егжей-тегжейлі түсіндіруге тырысамыз. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар. Ағраф сүресі. Түскен жері Мекке қаласы. Сүредегі аят саны 206. Сүредегі сөз саны 3344. Сүредегі әріп саны 14071. Құрандағы реті 7-ші сүре. Қиямет күнінде орын алатын үлкен алаңды Ағраф деп атайды екен. Ол алаңда не болады? Мысалы, үш сынып болады екен. Яғни біріншісі жәннатқа кіретін мүминдер, екіншісі тозаққа кіретін кәпірлер, залымдар дейді. Үшіншісі тозаққа кіретін мұсылмандар дейді. Күнәсі көп болып, тозаққа кіретін мұсылмандар болады дейді. Және де үлкен алаң, ол алаңда кімдер тұрады? Ол алаңда күнәсі мен сауабы тең болып қалып, тозаққа бара ма, жәннатқа бара ма? Осы күнәсі мен сауабы тең болып қалған адамдардың тұратын орнын Ағраф деген үлкен алаң екен. Жалпы бұл сүреде ерекше оқиғалар, ерекше аяттарды атап айтатын болсақ, Алла Тағала қиямет күнінде таразыны құратындығын және сол жерде бүкіл сауаптар, күнәлердің өлшенетіндігін баяндайды. Оны қасиетті Құранда осы Ағраф сүресінде «Уәл-уәзну яума идинил хақ» деп баяндайды. Сол күні, қиямет күні, хақ түрде ол мизан таразы есебі болады дейді. Ағраф сүресінің 8-9 аятында Аллах Тағала ол күні таразыға тарту ақиқат. Кімнің жақсы амалдары, яғни таразысы ауыр болатын болса, ол нағыз жетістікке жеткен. Ал кімнің жаман амалдары көп болып, яғни таразысы жеңіл тартатын болса, ол аяттарымызға әділетсіздік танытып, нағыз зиянға ұшырағандар деп баяндайды. Расында біз біреуді бұл дүниеде алдап немесе бір зиян беруіміз мүмкін. Алайда ақиқат орнайтын таразылар әділ тартылатын күні біздің амалымыздың нақ Алланың таразысында болатынын біз естен шығармауымыз керек. Періштелер таразының бір жағын есептегенде дейді, аспандар менен жерлердің барлығын қамтитындай үлкендікте дейді таразы. Сондықтан барлық амалдардың сауаптары, жаңғы немесе күнәлары ол жерде өлшенеді екен. Алла Тағала Ағраф сүресінің 26-шы аятында Алла Тағала сендерге ұятты жерлеріңді жабу үшін киім түсірді. Әрі сәнді киімдерді де, ал тақуалық киімі одан қайырлы. Бұл білгендер үшін Алланың белгілерінен дейді. Расында сәнді киім адамды сүйкімдетіп қана қоймай, ыстық пен суықтан қорғайтын қалқан бола алады. Сол сияқты тақуалық киімі де, яғни иман адамды түрлі арсыздықтар мен жамандықтардан қорғайтын және түрлі апаттардан сақтайтын ол сіздің рухани қалқаныңыз. Міне осыны Аллах Тағала осы Ағраф сүресінде бізге ескертіп баян етеді. Алла Тағала Ағраф сүресінің 33-ші аятында былай деп харам етілген нәрселерді тізіп көрсетеді. Айт, шын мәнінде Раббым жиіркенішті істерге, оның әшкере істелгеніне және жасырын істелгеніне де тыйым салды. Әрі күнәға құқығы болмаса да, өзгелердікін қалап, шектен шығуға және Алла ешбір дәлел түсірмеген нәрсені оған серік етіп қосуларыңа
әрі Аллаға қатысты өздерің білмейтін нәрселерді айтуларыңа тыйым салды дейді. Ағраф сүресінің 59-шы аятынан 156-шы аятына дейін пайғамбарлардың қиссалары айтылады. Соның ішінде Мұса пайғамбардың қиссасы келтіріледі. Оның Перғауынға көрсеткен мұғжизасы, ал Перғауынның одан бас тартып күпірлік жасауы. Одан кейін Алла Тағала сынақ етіп Перғауынға әр түрлі сынақ жіберілген айтылады. Әрі Мұса пайғамбардың Перғауынның құтылып шыққандығы мен қауымының қолдан бұзау жасап алғандығы жайлы оқиғалар да баяндалады. Және де пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламға осы Ағраф сүресінде Құранның дұрыс жолға бастайтындығы жайында пайғамбарымызды ескертуші пайғамбар ретінде жіберілгендігі турасында аяттарда баяндалады. Алла Тағала мұсылмандарды Құранда мақтайды. Ол Ағраф сүресінің 157-ші аятында келеді. Солар оқу жазу білмейтін пайғамбарға ілеседі. Ол оларды жақсылыққа шақырып, жамандықтардан қайтарады. Оған лескендер, жәрдемдескендер, айтқанына сенгендер, сондай-ақ оған түскенге, яғни нұрға, Құранға ергендер нағыз жетістікке жеткендер дейді. Сондықтан Құран Кәрімде Алла Тағала бізге ескертеді, бұйрық береді, тыйым салады және бұрынғы пайғамбарлардың басынан өткен қиссаларын, яғни бұрынғы қауымдардың қиссаларын баяндайды. Және де Құранның ең үлкен мұғжизасы бұл ғылым. Құран Кәрім бізді ғылымға бастайды, ғылымға бағыттайды. Сондықтан біз Құранды бүгінгі күнде көп жағдайда құлшылық аясынан шыға алмай отырмыз да, оның ғылыми тереңдігін әлі ойлай алмай отырмыз. Бұл Құран тұнып тұрған ғылым деп айтуға болады. Ағраф сүресіндегі айтылатын мәселелер өте көп. Ол жерде жаңа айтып өттік, адам баласының жаратылу мақсаты, пайғамбарлардың келуі, олардың сол қауымдағы пайғамбарлар, пайғамбар болып, Мұса пайғамбарлардың жіберілуі, Мұса пайғамбардың өзін бір өмірін алсаңыз, оның өзі қаншама ғибратқа толы. Ағраф сүресінің 57-ші аятында Аллах Тағала былай дейді. Алла Тағала жер бетіне жауын жаудырады. Оның алдында қуантушы жел жібереді. Одан кейін ауыр бұлттарды жіберіп, өсімдіктерден жұрдай қураған елді мекенге тіршілікті қайта жандандырады. Сол арқылы өсімдіктерді, жем-шидектерді шығарады. Міне, дәл осындай қиямет күні Аллах Тағала адамдарды қайта тірілтеді деп ескертеді. Ең алғашқы рет Алла Тағала адам деген жаратылысты жарататын кезде оған бейне бергендігін, оған періштелерді сәжде еткізгендігін, солардың ішінде Ибліс ланшауыр ол жаңағы сәжде етпегендігін Аллаға қарсы шығып кәпірлерден болып бас тартқандығын аяттарда жаңағы Алла Тағала баяндайды. Ибілісті жәннаттан қуып атқан кезде Ибліс жаңағы ант етеді. Сенің егер маған рұқсат етсең, қияметке дейін мен тірі қалсам дейді. Сонда Алла Тағала сенің тілегеніңді бердім дейді. Яғни қияметке дейін жаңағы саған рұқсат жүре бер дейді. Сонда Ибліс алейхиссалам ант етеді дейді. Мен сенің тура жолыңда жүрем деген адамдардың барлығын жолдарына тұрып азғырамын дейді. Алдарынан, арттарынан, оңынан және сол жағымнан келіп оларды азғырып сенің жолыңнан тайдырам дейді. Міне осы жерде Ибліс-тің ант етіп сұраған төрт жағы бар дейді. Бірақ бізде тағы екі жақ бар екен. Алла Тағала оны бермепті. Сондай рахымды, сондай мерімді Алла Тағала. Ол қай жақтар? Төбе жағымыз, жоғарғы жақ, және төмен, астыңғы жақ. Міне, кім де кім дейді. Қандай күйде болмасын, қандай күнә жасаған болмасын, ол шынайы жүрегінен тәубе етіп, қолын жайып, Алла Тағалаға алақанын жайып, міне, аспанға алақанын қаратып, дұға жасаса дейді. Алла Тағала оны кешіреді дейді. Кім де кім, міне, төменге қарай сәжде етіп, Алладан кешірім сұраса, оны Алла Тағала кешіреді дейді. Шайтан ондай адамды азғыра алмайды екен. Алла Тағаладан ізгі ұрпақ сұрайтын кезде жасалатын дұғаны ғалымдар осы Ағраф сүресінің 189-шы аятынан алып, Адам ата мен Хауа ананың Алла Тағаладан ұрпақ сұрап жасаған дұғасы
ретінде осы аятты келтіреді. Антитекия Алла Тағала бізге игі ұрпақ берсең, біз шынайы шүкіршілік етушілерден боламыз деген аят еді. Ғалымдар, тек қана ұрпақ сұрау емес, оның 12 мүшесі сау, денсаулығының мықты болуында тілеу артықтық етпейді деп айтқан екен. Бұл 200-201 аяттың пайдасын ғалымдар айтады. Қашанда жүрек уайым, жүрекке уайым түссе, ой мазаласа, енді бір адамдар болады, шындығы керек, ойсыз жүре алмайды. Қатарынан қанша ойлар келіп кетіп атады, қиыншылықтарынан болар, басқа себеп болар айтыр. Осы 200-201 аятын оқып жүретін адам дейді, күніге оқып жүретін болса, міне сол жүрегі ойлардан тынышталады дейді. Жүректің тынышталуына себеп болатын аяттар екен. Қазіргі таңда әрине әрбір мұсылман жанға қажетті дүние. Сүренің 204-ші аятында Алла Тағала, егер Құран оқылған болса, оны үндемей тыңдаңдар. Мүмкін мейірімге бөлінерсіңдер деп, Құран оқу мен тыңдаудың әдептерін үйретеді. Және сүре сәжде аятымен бітеді. Құран реті бойынша Ағраф сүресі сәжде аяты бар бірінші сүре. Ал сәжде аяты оқылған кезде сәжде жасалу керек екенін де естен шығармаңыздар.